Аяланың талы? Иә, дәу тал болып өсіпті ғой. Мынаны қараңыздар. Талға конфет өсу үшін дейді, тапсырманы орында дейді. Мынаның астында жоқ. Жақсылап ізде, иә? Аяла көзін жұмапты. Ал, аша ғой. Кеттік ал. Мекен? Бар деп ойлайсың ба? Жоқ па? Кеттік онда, келесің. Мына жақта бір орындық бар екен, Аяла. Мына көресің бе? Достар, Аяла ана жақта орындықты көріп жатыр. Абайла. О, мусордың ішінде нең бар? Пішене ма? О, алмай қой. Орындықты көрсейші. Бар болса болды, болмаса ары қарай кеттік. Жоқ па? Жоқ дейді. Мына орындықта да жоқ па? Қарашы, төбесінен қара, астынан қара. Аяла іздеп жатыр. Дұрыста бізде. Мынау не? Мына жақта бірдеңе бар сияқты, Аяла. Қарашы мына орындықты, бірдеңе бар сияқты ғой. Ох, мен шаршадым, отырамын осы орындыққа енді. О, Аяла, қара, мына жақта не тұр? Бірдеңе тұрсқан сияқты ғой. Қарашы, көрдің ба? Бірдеңе бар сияқты ғой. Скотч, мына жаққа скотч сақ қойыпты, достар. Аяла тауып жатыр бізде. Не болды? Алынып жатыр ма? Қане, көмектесейін ба? Көмек керек па? Ойбай, мынаны бүйтіп жырта салуға болмай ма? Опа, ар жағынан шық сен, бар жүгір. Ар жағынан шық, екеуміз екі жақтап мынаны алайық. Скотчтап тастапты ғой, достар. Міне, Аял алып жатыр. Опа! Не ол? Мә, шемішке? Аяла бізге сыйлыққа шемішке тастай кетіпті ғой еще. Күшті. Еще тапсырма таста кетті, Аяла, мынаны қара. Достар, 5-ші тапсырма дейді. Талдарға қара, сендерге берер сыйлығы бар дейді. Аяла, талдарға қара дейді. Талдардың сендерге берер сыйлығы бар дейді. Келесі тапсырма, значит, бізде Мен тамағым кетіп қалады ғой. Оны әзірге жемейміз. Тоқта, енді ақылдасып алайық та. Қаяқтың талдарын қараймыз екеуміз? Осы жақтың бәрін қараймыз ба? Иә. Давай қарайық енді. Ал, қарашы сен. Жүгір, ана жақты қара, мына жақты қара. Абайла. Мен мына жақты қараймын, иә? Ал, достар, Аяла қарап жатыр. Бар ма? Кішкентай ма? Жоқ сияқты бұл талда. Кеттік басқа тал. Аяла, Батырға жақындап барып ана жақты қарайықшы, жүр. Өңшең бізде қарағаштар. Қаяқты іздесек екен енді? Ау. Мә, жоқ міне, достар. Қаяқты қараймын? Аяла, қаяқта? Бірдеңе таптың ба? Ойбай. Не ол? Достар, қараңыздар. Мә саған. Қарағашта алма өсіп тұр. Біздің сыйлығымыз осы шығар, иә, мүмкін? Қазір мына алманы біз алып көрейік. Ала алмайсың ба сен? Міне, достар, ойбай. Мынаны қара, Аяла, алма. Мына жақта тағы да не? Мә, скотчтақ қойыпты еще. Тапсырма, достар, міне 6-шы тапсырма дейді. Аяла, оқиын ба 6-шы тапсырманы? О, Аяла алмаға кірісіп кетті. Так, Аяла бізге айтады, качеляға кашеліп дейді. Сыйлығыңмен бөлісуді ұмытпа дейді. Не істейміз енді? Қаяққа барамыз? Качеляға ма? Ал, достар, біз качеляға кеттік. Ой, достар, біз бүкіл парктіні шарлап келе жатырық. Аяла бақытты алма тауып алды мына жақтан. Енді біз қазір келесі тапсырманы орындауға бара жатырық, иә? Бізде келесі тапсырма качеляға барып кашеліңдер дейді. Және де сол сыйлығыңмен бөлісуді ұмытпа дейді. Аяла, кіммен бөлісесің сыйлықпен? Не табады екенбіз ол жақтан, а? Не деп ойлайсың? Кәмпит. Ал, Аяла, келдік біз качеляға, иә. Мінекей, достар, біздің качелямыз. Иә, Аяланың тісі түсіп қалды. Міне, Аяла, качеля. Енді бізде келесі тапсырма — качеляға качелю етін. Қып қызыл ма? Қып қызылға отырасың ба? Айбаттап отыр енді. Ал, Аяла бізде качеліп жатыр. Міне, қызыл качеляда. Қатты качетейін ба? Міне, достар, қатты качетейік. Міне, Аяланы қатты качетеміз. Ал, качеле ғой, қызым. Ұнап жатыр ма саған? Ұнап жатыр ма? О, Аяланың аузында алма. Качеляда күшті. Ал, түс, Аяла. Болды ма? Ой, Аяла качеліп бітті. Енді сыйлықты іздейік. Не бар екен мына жақта? О! А? Қағаз жоқ па? Мынада, достар, қағаз жоқ екен. Значит, біз қазір талға барамыз, иә? Бізде тапсырма қандай еді еще? Біреумен бөліс деген, иә? Кіммен бөлісесің мына йогуртты? Біреуін кімге бересің? Батырға бересің ба? Кеттік онда. Достар, біз сыйлықты таптық. Енді қазір талға барамыз. О, бізде Батыр. Ей, жаным, оянып алыпты мына жігіт. О, тәтесі, міне, сыйлық беріп жатыр. Көзі жұмылып қапты. Ой, жарайсың, қызым. Міне, бір сыйлықты Батырға берді. Қоя тұрасың ба? Болды, аха. Енді кеттік па? Талға кеттік па? Достар, қараңғы батып бара жатыр. Біз талға келдік. Батыр бар. Мынаны қараңдар, достар, тал. Мә саған. Достар, қараңыздар. Аяла. Кәмпит өсті ғой. Біз мына жақта тапсырманың бәрін орындап едік, мына талда кәмпиттер өсіп кетті. Күшті ма? Мә саған, достар, қараңыздар, шынымен мына талда кәмпиттер өсіпті. Аяла, ана жаққа бізге тағы да бірдеңе жазып қойыпты ғой, көрейік, иә? Мына қара, кел, бірге көрейік мынаны. А, жарайсың дейді. Конфеттерді ала ғой дейді, бірақ достарыңа қалдыруды ұмытпа дейді. Міне, Аяла кәмпит алды бізде, достар, уже. Әкел. Міне, біз кәмпиттерді алып жатырық. Міне. Аяла жинап жатыр. Ал, секір. Секір. Аяланың бойы жетпей жатыр. Хопа. Опа. Мінекей. Ұстай ғой. Ой, балалар. Ал, біреуін ба? Жей ғой енді, біреуін жейік. Бізде мына жақта қызық бірдеңе бар. Не ма? Талда кәмпит өседі дегенге сенесіңдер ма? Жоқ. Сенбейсіңдер ма? Сендер сенбейсіңдер ма? Мынаны қараңдар, мына жақта талда шынымен кәмпит өсіп тұр. Ал, алыңдар, ал, кәмпиттен. Алыңдар. Ала ғой. Алыңдар, ал. Ал, достар, бізде енді осындай ауылда кәмпит өседі екен, иә? Ас болсын, ал. Давайте. Ал, достар, біз мына жақта уже қараңғы батып жатыр. Мынау талға негізі конфет өседі екен. Тапсырманы орындасаң, иә, Аяла? Сіздер де өз жақтарыңызға паркке барып, осылай тапсырмаларды орындап, талдарды өсіріп көріңіздер. Сосын бізге обязательно результатын айтыңыздар, жарай ма? Иә? Давай, қызым, пока, бай.